Құрметті талапкер, Халықаралық Тараз инновациялық институты үздік көп салалы жоғары оқу орындары қатарында елімізге қажетті сапалы кадрлар дайындауда өзіндік орны бар оқу орындарының бірі. Жаһандану және цифрландыру заманында келесі білім беру бағдарламалары ерекше сұранысқа ие: есептеу техникасы және бағдарламалық қамтамасыз ету, ақпараттық жүйелер және технологиялар, информатика, компьютерлік инженерия. Осы мамандықтарды таңдаған талапкерлер ақпараттық коммуникативтік технологиялар кафедрасында цифрлық және ақпараттық технологиялар саласының инновацияларын, атап айтсақ, заманауи роботехника, заттар интернеті, мобильді қосымшаларды құру, киберқауіпсіздік және тағы сол сияқты мәселелерді меңгереді. Заманауи материалдық техникалық база және білікті профессор оқытушылар құрамы студенттерге сапалы кәсіби білім алуға және IT технологиялар саласының маманы болуға мүмкіндік береді. Оқу үрдісі компьютерлік желілер, деректер базасы, компьютерлік жүйелерді ұйымдастыру және архитектурасы, компьютерлік графика және дизайн, программалау технологиялар зертханаларында жүзеге асырылады. Студенттердің тәжірибе өтуіне және әрі қарай жұмысқа орналасуға мүмкіндігін арттыру үшін облыс және қала кәсіпорындарымен келісімшарт жасалған. Тараз Хаб, Ай Қызмет, Тамса, Global Integration жауапкершілігі шектеулі серіктестері, Каспий банк және Банк Центр Кредит. Құрметті талапкер, сапалы білім беретін ортаны таңдау сізден, әлемдік оқу стандартына сай білім беру бізден. Заманауи маман иесі болуға шақырамыз.